Биыл 15 ақпанда кеден одағының техникалық регламенттері күшіне енеді. Бұл туралы техникалық реттеу және метрология комитетінде өткен мәжілісте мәлім болды. Аталған құжат машина жасау өнімдеріне қойылатын міндетті талаптарды белгілейді. Атап айтсақ, түрлі құрылғылардың, лифттердің, төмен вольтты жабдықтардың, техникалық құралдардың электромагниттік үйлесімділігін, газ тәрізді отында жұмыс істейтін аппараттардың қауіпсіздігі туралы техрегламенттер. Ал тамақ өнімдеріне арналған техникалық регламенттер 1 шілдеден бастап күшіне енеді. Мамандар. Статистика агенттігінің есебінше Қазақстанның кеден одағы аумағындағы тауар айналымы 2011 жылы 24.2%-ға өсіп, 23.4 миллиард ақш долларға жетсе, былтыр сәл бәсеңдеп 4.8%-ға өсіп, 21.1 миллиард долларды құраған.